Güzel, doktor. Al baldarın tındandar. Askeri jumısı osılay. Lübü uaqta, künü tünü, mizgülü, karımay şağırıp aladı. Onun bəri el üşün, jäne xalq üşün. Papa, sonunda siz xalq pen memleket üşün bizben birge jana jıl toylamaysız ba? Papa, qaşan kelesiz? Askeri adam o sıraqqa jawap bere almaydı. O qatarına men de kirem. Tındandar baldarın. Güzel, doktor. Ернур. Мен. Бір қадам алға. Тыңда мен балам. Қарындастар мен інілерің сен қарамағында. Түсіндің ба? Түсіндім, әке. Сапқа тұр. Ал, балдарым, сіз ойымдамаңдар. Сендер мен Ерлан ағаларыңыз қалатын. Одан өзіміз қаламыз жақсы еді. Не дейсің, Арнұр, түсінген жоқпын. Дымда, әке, Ерлан ағаң келетін жақсы болды деймін де. А, міне өзі де келді. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қайсыңдар солдаттар? Жақсы. Бәрекелді. Манаға ережелерді айтқан бәрі есте ғой. Иә. Yeah. Мен онда жүрдім. Ерлан ағаларың сындаңыз. Жақсы. Ойындамаңыз, жолыңыз болсын. Еркін тұр. По комнатам быстренько разбежались. Быстро, быстро, давай, давай. Тәуіна коллекторскіне. Алло. Иә, қандай қарыз? Иә, иә, төлеймін, төлеймін. Қанша еді қарызым? 1,150,000. Кеше ғана 1,100,000 еді ғой. Сіз деп пе? Ер төстік сияқты ма? Сағат сайын, секунд сайын өседі ме? Жарайды, жарайды, төлеймін. Жабамын, иә. Жақсы. Маки, маки, маки. Шатам. Үйдің қажайына кетіп баратыр қара. Үйде ешкім жоқ. Бүгіннен қалмай смело кіре беруге болады. Үйінде әйелі, мамасы бар шығар. Қаяқтағы әйелі, мен бәрін айттым ғой, заранее жоспарлап қойдым. Әйелі Новый годтың уақытында, жаңа жылдың қарсаңында. Корпоратив, мероприятие, в общем, командировкадан командировка, концерт, анда мында жүретін адам. Үйде ешкім жоқ. Бүгіннен қалдырмау керек. Басында проблема жетіп жатқан жоқ па? Шешу керек па? Айтпас. Уже мына телефонға тыным жоқ ше. Проблема. Осы проблеманы осылай шешпесек болмайды. Мен саған не айттым енді? Что там, дайынсың ба? Е, келсем. Давай. Сәттілік. Бірақ папаң кеткені жақсы. Иә. Арнұр, папаймыз әке десеңші. Қоя тұрш. Папаң кеткені жақсы болды деймін де. Әйтпесе күн сайын солдаттар секілді өмір сүресің. Бірақ жаңа жыл кезінде кетіп қалған жағыман ғой. Онысы да бар екен ғой. Ойындамаңдар, есесіне аяз ата келеді. Келсін келсін, күтіп аламыз ғой. Ой, сендер не аяздағы сенесіңдер ма не? Әрине, аяз ата жаңа жылдың символы ғой. Аяз ата деген жаңа жылдың отыр символы ғой. Өтірік пе, символ ма, әйтеуір келіп сыйлық берсе болды емес пе? Иә, бізге сыйлық береді. Ой, қойыңдаршы аязды қиялдай бермей. Қазақстанның келетіні жақсы болды иә. Бізге ғана сыйлық әкеледі екен. Ол тек қана бізге сыйлықтарды бере бере ма не? Біз де оған сыйлық берейік та. Қандай сыйлық береміз? Менде шоколад бар, давайте оған шоколад берейік. Жоқ, сыйлық ерекше болу керек. Мысалы, ақша жоқ, давайте оған қақпан құрайық та. Аяз атаға ой жасауға болмайды ғой. Қызық болады. Например, Аяз ата үйдің қай жерінен кіруі мүмкін? Мультфильмде үйдің төбесінен кіреді. Жоқ, ол мультфильмде. Тағы қай жерден кіруі мүмкін? Может, ол терезеден кіретін шығар. Аяз ата терезеден үйдің төбесінен кіретін ақымақ емес шығар, есіктен кірмейді ме? Точно, ол есіктен кіреді ғой. Менде идея бар. Телефонды беріл тұрш. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Не істеп жатсың?
Қазір көресіңдер ғой. Жүріңдер енді бөлмеге тез. Шо, Баки, дайынсың ба? Е. Естейміз, төбеден кіреміз ба әлде, терезеден кіреміз ба? Есің дұрыс па? Есікпен кіреміз да? Кіреміз деме? Кірем де. Мен сұртта күтпейм ба? Қарайым, біреу-біреу керек болса. Шухер керек қой, шухер. Жарайды. Сен бітші, мына жақ, мына жақты жақсылап күзеткін. Біреу-біреуге ілініп кетпейік тағы. Мен білесің ғой. У меня же реакция. Кошки. Е, уақыт созбай қонда. Жаңа алып келген маскалерің кен? Артта ғой қазір. Ақымақ. Не ол? Сен не Аяз атаның киімін алып келгенсің ба? Енді? Басқа костюм болған жоқ. Білесің ғой мен аниматор болып жұмыс істеймін. Е, мен Аяз атаның киімімен кірем бе қазір мынаяққа? Жаңа жылдың қарсаңында мынадан басқа костюм болған жоқ. Енді сен үшін қалаға барып костюм таскать етіп жүрмеймін шығар тағы да. Мен кимеймін мынаны. Баке, бір ақ рет қой. Жоқ, кимеймін. Баке. Е, мен ұпал, Е, ане тұр ғой. Мен ішіне бір қақпа ғой. Е, бар шығып көйші, е, құшы өзір көйші. Е, мұнда яқты кім өлген, бар алып көл. Қазір. Ерланыра келіп жатыр. Қайда, жоқ қой. Е, мана ғану кетті ғой. Ой, папа жоқ кезде, е, оны аламыз ба десе. Ерланаға бар екен ғой. Бүгін ұйықтайық, ертең қонаймыз. Бірақ менде бір тәсіл бар. Ол қандай тәсіл? Бүгін біз емес, Еланаға ұйықтайды. Вот қыздар қаранды. Қазір Аяз ата келгенде біз оны көріп қаламыз. Қыздар, ұйықтайтын уақыт болып келді. Телефондарыңды жинаңдар. Әкел, инават болды. Инават, әкел. Кәусар, әкел. Болды, жатыңдар. Мен қазір астыға түсіп келемін. Оған дейін төсектеріңді салып, мына жерде ұйықтаңдар. Жоспарымыз быт-шыт болды ау. Аяз атам, көтіп алмаңыз ба сонда? А, менде мынандай бар, кеше ағзым бөлмесінен таптым. Міне, бұл дәрі. Бұл не дәрі ма? Иә, дәрі. Е, мынауын ұйықтататын дәрі ғой. Сонда біз... Осы реклама бар бәле болды. Кино көрсетпейді тұр. Ей, жатыңдар дедің өсіндерге. Ұйықтаңдар болды. Кеш бот не деген жатпайтын болдыр, мына болды.
Ağızbay'dan yine geldin siyahtım o bana. Alo? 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 Tırım olsun. Hey. Yıktağı da gitken iken sonra ayırmaydın şaka. Alo? Hey, terzim ben. Хорошо мысын? Швейцарский сағат тақылды. И, мене байлық. Байлық. Дорбаға. Байлықтарым менің. Байлықтарым. О, күлемесін. Сендерді. Бізімен бірге. Yani torbağa. Ay ay. Baylıklar benim. Baylıklar. Айзата, сіз бізге қандай сұрақтарға келдіңіз? Мені жазға хатымды оқыңыз ба? А, хат демекші, мен сізге хат жаздым, бірақ үйге жіберуді үлгере алмай қалдым қазір. Армысыңдар балалар, мен сендерге тосын сый жасайын деп келіп едім. Сендер мені көріп қойдыңдар ғой. Әне, көріңдер ме, ол менің арқамда келді. Мен әрқашан Айзатаны көруді армандаған едім. Айзада, сіз бізге не алып келдіңіз? Мен сендерге көп сыйлық алып келдім. Мінекей. Мінекей. Ала қойыңдар. Немене, мен құрсақ сұраған едім ғой. Айзада, міне мен сізге жазған хатым. Ой, қандай тамаша. Мен хаттарыңды міндетті түрде оқып шығамын. Тоқтаңдар. Мынау нағыз өтірікші. Бұл өтірік Айзата. Көздеріңді ашып қарандасыңыз. Оған папа ақша беріп бізге жіберген ғой. Қайдағы Айзатаның сыйлығы ұнамаған соң сен солай айтып тұрсың. Балалар, мен сендерге көп сыйлық алып келемін тағы да. Мына залда жатқан ағаларыңға да сыйлық алып келемін. Ә, оған сыйлық керек емес. Біз оған дәрі беріп, бір күнге ұйықтап тұрамыз. Бір емес, екі күнге. Немене? Біз де оған дәрі бердік. Жарайды балалар. Қазір сендер бөлмелеріңе барып жатыңдар. Мен сендерге түнде тағы да сыйлық әкелетін боламын, иә? Қазірше жүріңдер, жатыңдар. Сен нағыз топас екенсің бар ғой. Ақмақ десе ақмақ екенсің бар ғой. Сен ол үйді тексердім деп едің ғой. Тұра тұр. Сен бірінші не болғанын айтып түсіндіршіш. Мен тексердім, барлығы да жоспар бойынша болған. Бұл уақытта үйде үлкендерден ешкім болмау керек еді. Ал балалар вообще ұйықтап жату керек еді. Тем более қараған түн емес па? Сен бірінші үйде емес, басыңды тексерт басыңды. Сен ми бар ма жоқ па? Ана балаларға ұсталып қалдым мен. Егер полиция шақырып мен беріп жіберсе не істеймін? Онда оны ойламадым мен. Жоқ, бәке, ондай нәрселер адамның өмірінде болып тұрады. Бірақ сен вообще ойындама. Ендігі жолы вообще күшті идея бар. Көршілес үйдің хозяиндары 24 январға дейін примерно үйінде болмайды. Е, мынау. Сен қанда идеяң? Апа командировкада, мама театрда, Ерлан аға ұйықтап жатыр. Сабаққа келмей қойғанымыз ешкім білмей қоятын еді. Ясаған, кет. Апай, бірден мама мен папа хабарлады. Сосын жаңа жылда сыйлық алатын едің ғой. Сыйлық демекші, кешегі тип Аязаты сол күйі келмеді ғой. Аязаты көп балаға сыйлықтайын да көрік қой. Оның үстіне жаңа жыл болған жоқ.
Ой, сен де айттың ғой, папа немесе мама жалдаған ол Айзатаны. Оу, екеуің, бер келіңдер. Мен сендерге айтып тұрмын. Неге мен байқамай кетіп бара жатсыңдар, е? Мен шынымен байқамадық қой. Байқап жүріңдер. Сендер маған жаңа жылда сыйлық бермейсіңдер ме? Біз саған Айзатамыз ба не? Сары, керек болса Айзата боласың, түсіндің ба? Дәу, сен түсіндің ба? Түсіндім. Болды онда, Сары мен Дәу, сендерден сыйлықтарын күтем. Ерасыл! Не болды? Не ғой, 2000 теңге екеуміз береміз, әлде әрқайсысымыз 2000-нан береміз. Әрқайсысыңа келесіңдер, тағы сұрағым бар ма? Жоқ, болды, түсіндім. Бірекен, кеше біз бөлмемізге кірсек, Айзатаны сыйлықтармен бірге ұстап алдық қой. Мәс саған, қандай сыйлығы берген екен? Ол бізге әдеміз бір түрлі сыйлықтар берді, бірақ бүгін ол бізге күшті сыйлықтар береміз деген. Қайдағы Айзата, ол бір келген соң екінші рет келмейді. Жоқ, ол келеді, ол бізге бүгін уәде берген. Өтірік уәде шығар. Сенбесең біздің үйге кел, өз көзіңмен көресің. Бүгін дейсің бе? Иә, бүгін сабақтан кейін барайық. Жарайды, көреміз. Жарайды, онда кеттік сабаққа. Кеттік. Гениальный идея. Бұндай идея ешкімнің басына келмейді, мен саған айтайын. Кешегі саған аз болды ма? Басыңды ауыртпай тірлігіңді істеші бар. Ой, сен бірінші доказда тыңдап алшыншы адамды. В общем, былай, менің аэропортта жұмыс істейтін Бекжан деген досым бар. Сол досымның айтуы бойынша кешегі үйдің хозяины бар емес, папасы. Сол уже самолет кемені бірі еске ұшып кеткен. Бірақ, рас өтірігін білмеймін, бірақ 4-5 күнде әлі бірі задерживаться ететін көрінеді. Соған байланысты. Түсініп тұрсың ба, жоқ па? Дәлші. В общем, былай, кеше сен үйге кірген кезде балалар сенің аясты екендігіне сенді ғой. Иә. Вот, саған берілетін тапсырма біреу ғана. Аястаның ролін қалай бастап, сомдап шықтың, соңына дейін солай болу керек. Қалай қарайсың? Тапсырма өте оңай. Қара, балалар аңқау, аяста екендігіне сеніп тұр. Хат қайда, кстати? Хат мұнда. Вот, сол хатты ашамыз. Ішінде не жазылу тұр, балалардың подаркасын алып береміз, аяста екендігіне сендіресің. Ал мен... Подаркасын қайда алып? Түу, баке, сен уайымдыма, саған берілетін тапсырма біреу ғана. Аяз атаның ролін жоғарғы деңгейде атқарып, ойнап шықсың болғаны. Высший пилотаж актер емессің бе сен? Саған сенің тапсырмаң сол, ал мен қалғанын өзім білдірем. Ең басты ұмытпа, сен аяз атасың. Қалай де? Әке шпортты басқа мен түферім көрек. Жоқ, құсыны көріп аяқтаймыз. Тыныш, Ерланаға оянып кетеді, осы мультик тұра берсіңіз. Сендерді мамаға айтып беремін. А мен сені бабаға айтып беремін. Тым жақсы мультик көрсетпедіңдер ғой, барыңдаршы, бір соткіде қарасаңдаршы. Жоқ, біз телевизордан көреміз. Маған ағам айтқан, аяғыңызға өтірігі деп. Ой, сен ағаң айта береді ғой, біз кеше өз көзімізден көрдік қой Айзатаны. Мектептегі Айзата өтірік екен. Енді бұны кім айтты саған? Ешкім айтқан жоқ, арты кабинетте Айзатаның киім ауыстырып жатқанын көрдім. Киім ауыстырып жатқан дейсің бе? Иә, сөйтсем Айзата душыдан беретін ағаң екен ғой. Мүмкін емес. Әне, Айзата, айттым ғой мен саған, ол келеді деп. Айзата! Армысыңдар, балалар. Сәлеметсіз бе, Айзата. Сіздің бұғыларыңыз қайда? Менің бұғыларым қазір солтүстікте. Әне, көрдің бе? Иә, көрдім. Сендер қайдан келе жатсыңдар? Біз сабақтан келе жатырмыз. Жүре қойыңдар, үйге кірейік, балалар. Екеуміз класта отырып жалғыз мороженое жеген қандай рахат, е? Айтпа, рахат. Қалай ойлайсың? Жаңа жылға дейін папа бірінші келе ма, әлде мама ма? Маман кеткеніне 3 күн болды, ал папа кеше ғана кетті. Сондықтан мама бірінші келетін сияқты. Мен ойымша папа бірінші келеді. Өйткені әскери адамдардың жұмыстары тез бітеді.
О, міне, ажырамас екі бауыр. Не керек саған? Сендер не тығылып балмұза жеп отырсыңдар? Мен жаңа жылдық сыйлығым қайда? Сен баңа ғана бізге айттың емес пе? Сен сыйлағанда ақша жоқ бізде. Сонда сендерде балмұза қалып жеуге ақша бар да, мен сыйлығыма ақша жоқ болып қала ма? Бір күн күтсей тым болмаса. Бір минутта күтпеймін, дәл қазір мама папаларыңа хабарласып сұраңдар тез. Сендер әлі хабарласпансыңдар ма? Тез хабарлас дедім мен. Хабарласқанда жоқ қой. Алмай отыр. Өй, сендер де. Өздерің жіберіңдер балмұздақтарыңды. Балалар, сендерге сыйлық ұнады ма? Иә, ұнады. Бірақ мен құрсақ сұраған едім ғой. Балалар, бүгін түнде сендерге тағы да сыйлық алып келемін. Алақай. Насалда ұйықтап атқан ағаларынан басқа үлкен адам бар ма үйде? Жоқ, білмеймін. Мама папаларың қайда? Екі үйде жыл сайын кетеді, екі-үш күннен кейін келеді. Үйде ақша бар ма? Білмеймін, бар шығар. Иә, бар. Папамның комнатасында көп ақша бар. Папамның комнатасында дейсің бе? Айзата, мен сізге тілегім бар еді. Қандай тілек, қарындасым? Ой, балапан. Оңашада айтуға бола ма? Жарайды, жүре ғой. Ал қарындасым, сенде қандай тілек? Аға, маған не болып жатқанын түсіндіріп беріңші, деген тілек. Айсана, не болған саған? Аға, енді мынауыңыз не? Не үшін Аяз ата болып алғансыз? Енді мен жұмысым ғой, қазір аниматор болып жұмыс жасап жүрмін. Балалардың көңілін осылай аулап жатырмын. Сіз охрана болып істейсіз ғой? Ой, бұл қазір мен одан жасап жатқан жоқпын. Қазір аниматор болып жұмыс істеп, ақша тауып жатырмын. Сен балалармен қоштаста үйге бара бер. Мен сосын жұмысымды аяқтап, сосын артыңнан барамын, иә? Жарайды. Айтпақшы, біреу сізді бүгін іздеп келді. Кімдер? Білмеймін, айтыр қарыз деді ғой. Бұлған Аяздан осы не? Сыйлық бердік қойды. Айтпақшы, соң мен сөйлеспеу керек еді. Сендерге не болған? Аға, сендер екі ағансыңдар ма? Кетшір, сөйлесуге желание жоқ. Ермұрат, сен деген дәу ғой. Егер қаласаң, Ерасылдың бұтшын шараласын. Мен негізі енді қарсыласайын деп отқам? Ой, қарсы шығайын деп отсаң, балмұзағыңды бері ойып отырасың едің бе? Вот менің денем үлкен болғанда Ерасылдың бұтшын шаратын едім. Иә, менің арманым үлкен денелі болу. Ал сенің ше? Менің бе? Менің арманым? Сары, мен саған подарка әкел дедім ғой, қайда мен сыйлығым? Кешіріңші, біраздан тағы да уақыт беріңші, әкеліп беремін. Мен саған уақыт бере бер, шаршадым, енді өзіңнен көр. Әне, мен маған келді, енді сенің уақытың таусылды. Е, Чушпан, жібер мені құм. Кешіріңші, братан. Мен өмірімде екі адамды кешірмеймін. Біріншісі менің тамағымды жеп қойған адамды, екіншісі менің туыстарыма тиіскен адамды. Арнұр менің інім, енді оған тізетін болсаң өміріне алыстадым дей бер. Түсіндің бе? Түсіндім, түсіндім. Болсын. Үлкен рахмет саған, атай. Ермұрат, Ермұрат. Ермұрат, не армандап жатсың? Жай ана, Ерасылды бұтшын шығарып жатқанбыз ғой. Онда арман, орындала берсін. Орындаласын, аға. Қарным ашып кетті, бір халатектен тамақ көш. Жаңа ғана балмұздақ шығардың ғой. Оның балымызда сұт қой. Ой, соңғы рет алып келем болды. Көреміз соңғы рет. Ой, жарайсың, Әділжан. Молодец. Балалар, тағы кім тақпақ айтқысы келеді? Мен айтайын, мен айтайын. Айта ғой, қызым. Жаңа жыл келгенде қуанып қасы саламыз, Аяз ата келгенде билейміз, ән саламыз. Ой, жарайсың. Мен тағы да мен айтсам бола ма? Балалар, Аяз атаға тағы
Takpaktan başka eşteğine soramaysınlar mı? Tilek sırağımız keledi. Çaraysın. Mümkün jana jılğa tileklerin jana telefon, nemese notebook, nemese bir jana oyuncak alğıların kele mi? Ayaz ata degen her bir balanın armanı bileu kerek koy, al siz bilmeydi ekensiz. Men bilmeydi mi ekem? Mümkün sender şetelge oşkıların keledin şıgar? Жок, мысалы менин арманым ол мама мен папа мен осылай сөйлесіп, әңгімелесіп отырғым келеді. Бірақ олардың ешқашан қолы босамайды. Я, енді мен олармен сөйлесейін десем, олар маған қызым мазамда алмаш, мә телефон ойнаш деп беріп қойып, қуып жүреді. Балалар, сендердің бұл тілектеріңді мен орындай алмайды екенмін. Әрине орындаймыз. Бұл тілекті тек қана мамаңыз бен папаңыз орындайды ғой. Есесіне балалар, бұл жаңа жылды мен сендермен өткіземін. Рас айтасыз ба? Басқа балаларға бармайсыз ба? Жоқ, бұл жолы тек қана сендердің қастарыңда боламын. Алақай! Мә, біздің үйге Аяз атаға келгені жақсы болды, иә. Я, жаңа жылды жалғыз өткізбейміз. Арнұр мен Ерматты көрмедіңдер ме? Олар сабақтан шығып кеткен еді, не болды? Жай, олар дейді маған, подарк беру керек еді да. Сол подаркілерін бермей әлі жүр. Ана жаққа кетіп қалды ма? Қандай сыйлық ол? Білмеймін, өзінің достарына беріп жүрген шығар, бізге бермейді ме одан да? Соны айтам. Thank you.
Hiç kim yok mu? Tek. Akşam aldım. Altınları da aldım. Zaten ben aldım. Yeni de. Zaten siz gittiğiniz gibi siz var. Biz bir bölge boğun dediniz. Vay. Yok balalar. Ben keteyim deyip duran yok mum. Seninle birlikte oynayın deyip çıkam da alaka. Alaka! Al oynayın onda balalar. Так, стоп, балалар. Жаурандыр ма? Колдарың тоңып калады. Жүрүңдөр, үйгө кирик. Сумкаларыңды алып алыңдар. Баласына кире бериңдер. Аа, столдуңдар ма? Келегмесиң, Расул. Сары, сен стол мен деп ойладың ба не? Келегмес. Сары мен деп. Не қашырсыңдар? Сыйлығың қайда мен? Кешіріңші, братан. Енді мен таяғым жеңдеп тұрсыңдар сендер. Ей, не болып жатыр мұнда? Аяз ата, мына біздің ақша сұрап бермесе құрамын дейді. Ха, сендер Аяз ата шағымдан жатсыңдар ма? Аяз ата, қайда мен сыйлығың? Балалар, сендер ішке кіре беріңдер. Мен қазір бұмен өзім сөйлесем. Аяз ата, сыйлығың қайда? Ей, сен, Ерасыл деген сен ба? Мектепте балалардың қайта-қайта ақша сұрайды мен інілерімнен, а? Бұдан кейін солай жасайтын болсаң, мектептен шығарып жіберемін. Түсіндің бе? Қалай? Сен, сіз кімсіз сонда? Мен полиция қызметкері Серікбаевпын. Түсіндің бе? Сен қайталайтын болсаң? Кешіріңізші, аға. Кешірімді менен емес, інілерімнен сұрағын. Иә, сұраймын кешірімді. Кете берсең болады ма? Болсын. Табаның жалтырады дейсіз. Баруға болған сияқты. Ендіше Аяздан шақырайық. Кеттік. Қайда алып келатсыңдар балалар мені? Қандай тосын сый бұл? Айзата көзіңізді ашып қарай беріңіз. Вау! Не деген керемет дастархан, жаңажылық дастархан керемет болыпты ғой. Бұның бәрі сіз үшін Аязда. Ой, рахмет балалар. Сендер сондай ақ көңіл, кең пейілді жансыңдар. Келіңдер ендеше осы әдем дастарханымызға отырайық. Ой, қандай керемет. Мына дастархандарыңды керемет жасап қойыпсыңдар. Мына кіріп келатқан жаңажыларың құтты болсын балалар. Мына үстілеріңе де керемет костюм, керемет образдасыңдар. Елмұрат, Арнар, сендер енді еш қорықпасаңдар болады. Ерасыл сендерге екінші жоламайтындай болды. Көп рахмет сізге айызды. Сағат жасасақ бола ма? Әрине болады. Дастарханға бәрін қойсаңдар болады. Ана жақта біреу келген секілді ғой. Папа келген шығар. Армысыңдар балалар, бармысыңдар балалар. Өздеріңді құттықтап келіп қалдым. Жаңа жылмен құттықтап. Балалар, келе жатқан жаңа жылдарың құтты болсын. Сіз де Аяз атасыз ба? Әрине, дұрыс айтасың. Мен де Аяз атамын, ол да Аяз ата. Балалар, сендер бастарған қарап дәм түзден алып отырыңдар. Мен қазір, мен көмекшім ғой бұл. Қазір мен сөйлесіп келейін, а? Қазір. Сұлтан, сен қайда жүрсің мұнда? Бәке, қайда жүргеніңіз? Мен сені үш күн күттім. Сені біздің миссиямызды ұмытып қалдың ба? Жоқ, Сұлтан, тоқташ. Мен мына жерге кеп,
bunda istep atkan işimizin kati ekenin tüsündüm. Mana balalardı görüp, bulardın armandarını estip, mana jumısımız kati. Mana akşa bärin. Ey. Sen taza esinen ajırsan kepsin go. Sen de bizim misiyamızı unutup kaldın ba deyim mi sağan? Men sağan Ayaz ata bol degen jokpun. Men sağan aktyor bol dedim, aktyor. Sen jürgen jürsün mınau balalarımen birge jaña jıl qarsalam dep. Sağan altın da kerek emes eken, eşkimge de kerek emes eken, men sağan запасной қолбак, осы қолбақ қалды, осы жерде болсын ба? Балалармен жаңа жылды қарсал. Ал мен өз миссиямды орындаймын, давай. Султан? Э, да думаешься, говорю, придёшь. Султан деймін саған. Айзатасыз қайда жүрсіз? Біз сізді іздедік қой. Э, қызым, сыртқа барып келдім. Жүріңдер, жаңа жылды тойлайық. Ағатай, ағатай. Ағатай, мен рас айтам, түк қатысым жоқ аға. Міне, нағыз ұрының бәрі осы. Ей, сендер не істеп жүрсіңдер, а? Бол, кірін. Балалар, мені кешіріңдерші. И, балалар сені кешірер, бірақ заң сені кешірмейді. Бұл іс әрекетің қате болды, ол статья. Оннан 15 жылға шейін, сен түсіндің ба? Ағам, мен сіздердің үйлеріңізге кіргенімен еш затты ұрлағаным жоқ. Мен балалармен танысып, мен бұлардың махаббаттарына бөлендім. Мен бұл жолға амалсыздан бардым. Менің қарызым бар еді Самат деген кісіге. Соны құтыламын деп сондай ойымен келгем. Мен ондай іс әрекетке енді бармаймын. Балалар, мені кешіріңдерші. Жоқ, сені ешкім кешірмейді. Жоқ, папа, тиіспен Шаяз атаға. Ол жақсы адам. Сіз жоқта ол бізбен бірге ойнады, көңілімізді көтерді. Тиіспен іші оған, өтінемін. Папа, Аяз атаға тиіспен іші. Ол бізге қызық-қызық әңгіме айтып берді. Тиіспен іші. Сосын бізге күшті-күшті сыйлықтар берді. Я, папа, сіздер жоқта ол біздің арман тілегімізді сұрады. Мен өмірімде бұлай үлкен адаммен сөйлесіп көрмегенмін. Тағы ол бізге бір проблеманы шешуге көмектесті. Аяз да тура ағам секілді болып кетті. Аяз да жақсы адам. Папа, тиіспеңші оған. Иә, папа, мен бауырларыма қосыламын. Аз уақыттың ішінде Аяздан тіл табысып кеттік. Папа, Аяз да жақсы адам. Тағы, папа, өзіңіз айтып едіңіз ғой. Жақсы адам кешірімге лайық деп. Иә, жақсы адам лайық кешірімге. Ана Самат, ол мен боламын. Түсіндің ба? Мен саған қарызымды кешіремін. Осыдан бастап, мен сені көрмейтін болайын осы үйде. Түсіндің ба? Жарайды. Балалар, мені кешіріңдерші тағы да. Жаңа жыл жақсы өткізіңдер. Мен сендерді қатты жақсы көремін. Аяз ата, біз де сізді қатты жақсы көреміз. Жақсы, қызым. Ай, балдар, балдар. Аға, сыйлығыңызға рахмет, мен өте қатты қуанып қалдым. Ижан, барлығы сен үшін ғой. Аға, енді үйге жаман адамдар сізді қарыз деп іздеп келмей ме? Жан, жоқ, еш уайымдама. Бізді енді ешкім мазаламайды. Ағаң кішкене қателік жасады, ондай қателікті ешқашан жасамаймын енді. Жаман жолмен келген ақша бізге жақсылық алып келмейді екен. Енді сен мынандай сыйлықтармен өте көп қуантатын боламын. Болашақта өзің армандағандай мамандықта түсуіңе, әке-шешең армандағандай азаматша болуыңа уәде беремін саған. Рахмет аға, мен өте қатты сізді жақсы көремін. Жаным, жаным. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Thank you.
Ayaz ata, biz de sizde katkı jaksı köremiz. Şu an.